Начинается ОПМ «Стоп ДТП», и все прекрасно знаете, что резина, состояние резины очень сильно влияет на безопасность дорожного движения. Облыс жолдарында жыл басынан бері 200-ге жуық жол көлік апаты болған. Нақтырақ айтқанда 193 жағдай. Салдарынан 25 адам қаза тауып, 287-сі жарақат алды. Амандардың айтуынша, жолда келеңсіз жағдайдың туындауына көп жағдайда жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің тәртіпсіздігі себеп болады. Жол көлік оқиғаларының алдын алу мақсатында тәртіп сақшылары қазіргі уақытта «Стоп ДТП» шарасын өткізіп жатыр. Аталған шараны өткізу барысында полицияның жасақтары сондай-ақ ауылды мекендерде күшейтілетін болады. Жол қозғалысы ережелерінің қатысушыларына ережелерді қатаң сақтау қажет. Яғни жылдамдықты асырмау, қауіпсіз маневр жасау, және жаяу жүргіншілер өтпелеріне жақындар алдында адамдардың бар жоғына қарамастан, олардың шығып қалуына дайын болып, жылдамдықты асырмай өтулерін сұраймыз. Биыл облыс аумағында жолда жүру ережелерін бұзудың 46 мыңнан астам жайты тіркелген. Көлікті мас күйде басқарған 700-ден астам адам ұсталып, 200-ден астам адам көлік жүргізу құқығынан айырылған. Данаш Хамзина, облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді.